Сонда сағат 9:00, біз өз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей. Алда көретіндеріңіз. Еліміздің мұнайшыларының дені екпе салдырудан бас тартып отыр. Мұндай қадамға не тұрды? Стоматологиялық қызмет қымбаттай ма? Сарапшылар қызметтің онсыз да қымбат түріне болжам жасады. АКШ-та Джонсон & Джонсон компаниясының вакцинасын қолдану тоқтатылуы мүмкін. Екпе салынған алта елде қанның ұйуы тіркелген. Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Елде тағы 2229 адамның коронавирус жұқтырғаны анықталып отыр. Осылайша ауырғандардың жалпы саны 276 мыңнан асты. Ең көп көрсеткіш Алматы қаласында тиесілі. Мұнда өткен тәулікте 612 адамнан ауру белгілері байқалды. Нұр-Сұлтанда 465, Алматы облысында 226, Қарағанды өңірінде 197, Батыс Қазақстанда 115 жаңа дерек тіркеліп отыр. Ал еліміздегі мұнай кен орындарының қызметкерлері коронавирусқа қарсы екпе егуге қарсылық білдіріп отыр. Бұл туралы мұнай сервистік компаниялар одағының төрағасы мәлімдеді. Оның айтуынша, вакцина салдырмаудың салдарынан теңіз кенішіндегі жаңа зауыттың құрылысы тоқтап тұр. Алайда Теңіз Шевроил компаниясы бұл пікірмен келіспейді. Толығырақ өңірдегі тілшіміз тарқатсын. Құны 45 миллиард доллар болатын жаңа зауыттың құрылысы 2022 жылы аяқталуы керек еді. Жылына 17 миллион тонна өндіретін жаңа зауытты салу жұмыстары қазір тоқтап тұр. Мұнай сервистік компаниялар одағы төрағасының сөзінше, бұл олқылыққа теңіз кенішіндегі қызметкерлердің вакцина салдырмауы себеп болып отыр. Өйткені қызметкерлер екпе алатын болса, қосымша үстемақтан айырылып қалуы мүмкін. Еңбек кодексіне сәйкес белгіленген уақыттан көп жұмыс істейтіндер жалақыға қосымша ақы алады. Бұл жағдайда вакциналау олар үшін тиімді. Единственный путь – это выработка коллективного иммунитета. Коронавирус инфекциясымен күресте тек екпе салдырып қана жеңе аламыз, онсыз мүмкін емес. Мұнай кен орындарындағы қызметкерлер арасында вакцина туралы толыққанды ақпарат берілмеген. Сол себепті жұмысшылар тарапынан қарсылық туып отыр. Оған қоса вакцина кеш жеткізілген. Ал компания өкілі бұл ақпараттың жалған екенін айтады. Бүгінде кен орнында мыңнан астам қызметкер вакцина салдырған. Екпе егу жұмыстары 9 сәуірде басталыпты. Теңіз кен орнына 4000 доза вакцина жеткізілген екен. Теңізбен Атырауда екі жерде пункт аштық. Екпе пункттың екеуін екі жерде аштық. Ал бізде бүкіл Қазақстанның адамдар жұмыс жасайды. Олар өздерінің тұрған жерінен поликлиникалардан өтіп отыр. Бізді дейтін қазір барлық бүкіл ішіміздегі немізде өздерімізде мына Facebook сияқты WordPress дейтін бар. Сол арқылы Telegram каналымыз бар. Сол арқылы біз дейтін өткенде дейтін мына өз жұмысшыларымызбенен және мердігер компанияның басшыларымен басқалармен біз дейтін бірнеше жиналыс өткіздік. Қазір теңіз кен орнында 39 мыңдай адам жұмыс істеп жатыр. Ерікті түрде екпе салдырушылардың да саны өсіп жатқан көрінеді. Айта кетейік, Атырау мұнай өңдеу зауытының қызметкерлері арасында да вакциналау науқаны басталды. Соңғы тәуліктің өзінде 130-дан астам жұмысшы ерікті түрде екпе салдырған. Асланбек Шығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, хабар 24, Атырау. АКШ-та азық-түлік пен дәрі-дәрмек сапасын бақылау басқармасы мен ауруларды бақылау орталығы Джонсон & Джонсон компаниясының вакцинасын қолдануды тоқтата тұруға кеңес берді. Себебі екпе салынған алта елде қанның ұйуы тіркелген. Олардың бірі көз жұмып, енді бірі ауыр халде ауруханаға түскен. Бірақ қанның ұйуы нақты осы екпеден болған болмаған әлі дәлелденбеген. Мәселеге қатысты бүгін ауруларды бақылау және алдын алу орталығының иммундау тәжірибесі жөніндегі комитеті шұғыл отырыс өткізбекші. Ал ресми дерекке қарағанда АКШ-та қазірге дейін тұрғындарға осы вакцинаның 6,8 миллион дозасы салынған. Кеше мен вакцина алу үшін орталыққа хабарласып, екпе салдыруға жазылған едім. Бірақ жаңалықтан Джонсон & Джонсон вакцинасы туралы естіп, қайта телефон шалып едім, маған бекітілген бұл препарат Модерна екпесіне өзгертілгенін хабарлады. Сондықтан еш алаңдамай екпе салдырдым. Европалық одақта маусымның 21 күні цифрлық жасыл сертификаттар деп аталатын құжат қолданыла бастайды. Жүйені құрастырушылардың айтуынша, шара одақтағы адамдардың еркін жүріп тұруын.
Европалық одақта маусымның 21-ші күні цифрлық жасыл сертификаттар деп аталатын құжат қолданыла бастайды. Жүйені құрастырушылардың айтуынша шара одақтағы адамдардың еркін жүріп тұруын қалпына келтіреді. Бұл туралы Брюссельде әділет жөніндегі еврокомиссар Диде Рендерс мәлімдеді. Шенеуніктің айтуынша сертификат алу саяхатшылар үшін міндетті емес. Тек азаматтар өзге елге барғанда карантинде болатын ескертеді. Бірақ цифрлық құжатты вакцина салдырған салдырмағаны қарамастан Европаның әр азамат алуға құқылы болады. Жасыл сертификаттарды шығару кезінде аз мәлімет жинау принципті қолданылмақ. Жаңа жүйені тексеру маусымның біріне жоспарланып отыр. Notre proposition vise donc à mettre en біздің беретін цифрлық сертификаттар үш түрлі болады. Олар COVID-19-ға қарсы вакцина салдырған жөнде, коронавируспен ауырып шыққаны туралы, және азаматтың коронавирусқа қарсы ПТР-тест нәтижесін көрсетеді. Бұл сертификаттар тегін әрі қағаз және цифрлық түрде болады. Бірақ вакцина салдыру міндетті емес. Бастама Еуроодақтың ішкі шекарасын бақылауға еш қатысы жоқ. Шара тек карантин шектеулерін жеңілдетіп, адамдардың емін еркін жүруіне жағдай жасау үшін қолға алынғалы отыр. Сертификаттау адам құқықтарын қорғау, кемсітушілікке жол бермеу сынды еуроодақ құндылықтарына сай келеді. Мұндай құжатты алғандар тек қосымша шектеу шараларынан босатылады. Вакцина салдырмағандар сертификаттың үшінші түрін, яғни ПТР тест тапсырғаны жайлы құжат ала алады. Еурокомиссияның ақпаратты қорғау жөніндегі қызметі жеке мәліметтер өзге мақсаттарда қолданбауын қадағалайды. Германия астанасында коронавирусқа қарсы вакцина салдырған тұрғындар музейлерге, галереяларға, сән салондар мен дүкендерге емін-еркін бара алады. Қазір елде мәдени шараларға және азық-түлік сатпайтын дүкендерге кіру үшін тұрғындардың қолында вирусты жұқтырмаған туралы тест анықтамасы болуы тиіс. Талап саудаға кері әсерін тигізген дүкендерде адам қарасы азайған. Бірақ вакцина салдырғандар туралы заң алдындағы жексенбіде күшіне еніп, елдегі ахуалға оң әсер ететініне үміт зор. Тек басты талап азаматтар Еуроодақта бекітілген екпелердің бірін салдыруы тиіс. Алайда Германияда халықты вакциналау науқанына қарамастан коронавирустың таралуы бәсеңдемей қоймаған. Осыған байланысты Берлин қаласы мен тағы екі аймақ билігі локдаунды мамырдың 9-ына дейін созу туралы шешім қабылдады. Біз науқастар санының өсуін тоқтатып, індеттің үшінші толқынына тосқауыл қоюымыз керек. Елде халықты жаппай вакциналау жүргізіліп жатыр. Күн сайын 100-ден мың адам екпе салдырады. Елдегі жағдайдың жақсаратынына үміт зор. Ғалымдар коронавирусты анықтаудың тағы бір тәсілін тапты. Яғни қауіпті вирустың ағзада бар жоғын енді арнайы мобильді қосымша арқылы білуге болады. Ол үшін азаматтар смартфондағы камераға суретке түсе жеткілікті. Кейін қосымша фотодағы адам көздерін сканерден өткізіп, 3 минуттың ішінде тестілеу нәтижесін шығарып береді екен. Жоба авторларының айтуынша, диагноздың дәлдігі 95%-тен асады. Айта кетейік, жаңа қосымша арқылы осы уақытқа дейін 70 мыңдай азамат тестілеуден өткен. Ал Франция Бразилиямен арадағы әуе қатынасын белгісіз мерзімге тоқтатты. Бұл туралы премьер-министр Жан Кастекс мәлімдеді. Үкімет басшысының айтуынша, мұндай қадамға оңтүстік америкалық мемлекеттегі күрделі эпидемиологиялық ахуал себеп. Бұл елде жағдайдың ушыққаны сонша күн сайын шамамен 90 мың адамнан қауіпті инфекция табылып жатыр. Айта кетейік, қазір індеттің үшінші кезеңін бастан өткеріп жатқан Франция тек Бразилиямен ғана әуе қатынасын уақытша үзген жоқ. Бұған дейін әлемнің бірнеше елімен жолаушылар тасымалын тоқтатқан болатын және олар әлі күнге дейін жанданбады. Зейнетақы жинақтарын баспана сатып алуға пайдалану жылжымайтын мүлік бағасының өсуіне себеп болды. Тұрғын үйлер 20%-ке қымбаттады, ал кейбір өңірдегі баспана бағасы 30%-ке өскен. Бір жолғы зейнетақы төлемдерін кейбір ауруларды емдеуге, соның ішінде тісті протездеу мен имплантациялауға жұмсауға болады. Стоматологиялық қызметтің бұл екі түрі қымбаттай ма? Экономика жаңалықтарының шолушысы Ғазиза Мұхамеджанова айтып берсін. Ғазиза, қайырлы таң, тізгін өзіңізде. Қайырлы таң, Жанар. Қазақстандық стоматологиялық қауымдастықтың хабарлауынша, олар бағаны бір қалыпты ұстап тұруға тырысады. Тақырыпты сәлден соң жалғастырамын. Армысыздар.
Қазақстандық экономист Сапарбай Жубаевтың пікірінше, стоматологиялық қызметтерге бағаны көтеруге негіз жоқ. Жалпы тісті протездеу мен имплантациялау қымбат қызмет түрлері болып саналады. Қазір тіс емдеудің бұл тәсілдерін зейнетақы жинақтары есебінен жасауға болады. Бірақ аталмыш қызметтер қарапайым халық үшін қымбат болғанымен, стоматологтардың өздері үшін тиімді. Осында ем түрлері стоматологиялық клиникаларға жақсы табыс әкеледі. Яғни бұл қызметтердің әр қайсысынан түсетін таза пайда 15%-ті құрайды. Және стоматологтарға бұдан артық қосымша ақы алуға болмайды. Зейнетақы жинақтарының бір бөлігін емделуге пайдалану, халыққа денсаулығын жақсарту үшін берілген жақсы мүмкіндік деп ойлаймыз. Бұл өзгерістерге байланысты стоматологиялық қызметтердің бағасы өспейді. Дегенмен бүгінгі таңда тіс емханаларында пайдаланылатын материалдар қымбаттап жатыр. Бұған қарамастан стоматология саласындағы кәсіпкерлер халық алдындағы әлеуметтік жауапкершілікті сезінеді және тіс емдеу бағасын бір деңгейде ұстап тұруға тырысады. Қазақстандықтар зейнетақы жинақтарындағы 4 миллиард теңгеге жуық ақшаны емделу үшін алған. Орта есеппен әрбір өтініш берушінің шотына 1 000 000 теңгеге жуық қаражат аударылыпты. Медициналық ем алу мақсатында 4 000-ға жуық өтінім мақылданған. Ал қазір нарықтағы баға айдары бүгін тіс имплантантының құны қанша тұрады, соны шолып өтеміз. Өскеменде бір тіс имплантаты 150 000 теңге тұрады. Ақтау тіс емханаларында да осындай баға тіркелген. Көкшетауда тіс емдеу құны бұдан да қымбат. Бір жасанды тістің құны 160 000 теңге. Ақтөбеде медициналық тауардың бағасы осындай. Ал Шымкентте бір тіс имплантаты 170 000 теңге тұрады. Нұрсұлтан тіс емханаларында баға тіптен жоғары, бір имплантанттың бағасы 200 000 теңге. Ал Алматыда тіс емханаларында 220 000 теңгеге жасанды тіс салдыруға болады. Біз қазақстандық шипажайларға жолдамалардың ең арзан дегендерін іріктеп алдық. Бағалардың салыстырғанда біздің республикамыздың ең танымал курорттарының аймақтарына шолу жасалды. Сонымен Сарағаш шипажайында демалумен қоса емделуге де болады. Бір адамға арналған сертификаттың орташа құны 74 000 теңгені құрайды. Оған 2 орындық жартылай люкс нөмірінде бір апта тұру, 4 реттік тамақтану және емдік процедуралар кіреді. Түркістан облысының шипажайында 83 000 теңгеге демалуға болады. Бұл сомаға 2 орындық жартылай люкс нөмірінде бір апта тұру, күніне 5 рет тамақтану, бассейнге бару және негізгі емдік процедуралар ұсынылады. Осындай қызметтер Өскемен және Алматы санаторийлерінде де бар. Соңғы 20 жылда Қазақстанда жаңа үйлердегі баспананың бір шаршы метрі шамамен 15%-ке өскен. 2000-ші жылы жаңа құрылыстағы тұрғын үйдің шаршы метрі 21 000 теңге болса, қазір олар орта есеппен 320 000 теңге тұрады. Ал ескі үйлердің құны тіпті шарықтап кеткен. Мысалы, 20 жыл бұрын қайталама нарықтағы пәтерлердің бір шаршы метрі 8 000 теңге тұрған. Бүгінде бұл сома 30 есе өсіп, ескі үйлердегі баспананың шаршы метрі 240 000 теңгеге дейін жетті. Қазақ құрылыс және сәулет ғылыми зерттеу және жобалау институты еліміздің тұрғын үй нарығына зерттеу жүргізіп, осындай деректер келтірді. Баспана бағасы 2014, 2015 және 2019 жылдары күрт қымбаттап кеткен. Сөз соңында валюта бағамына тоқталайық. Отандық қаржы нарығындағы сауда-саттық нәтижесі бойынша доллардың құны 433 теңге 58 тиын, евроның бағасы 515 теңге 14 тиын және рубль 5 теңге 60 тиын. Мендегі ақпарат легі осындай. Жанар, сөз кезек өзіңізде. Ғазиз, ақпаратыңызға рахмет. Қазір кезекті жарнамаға берейік, одан кейін аңдатпа. Құстың күйінен де пайда табуға болады, қарағандылық фермерлер ерекше әдіспен қуат көзін ала бастады.
АКШ әскерін Ауғанстан аумағынан шығаруды ұйғарып отыр. Сонымен 20 жылға созылған қарулы қақтығыс қыркүйек айында тоқтайды. Өскеменде көп қабатты үйдің тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Құтқарушылар ғимараттың жертөлесінен газы сылдап шығып жатқан 6 оттегі мен 1 газ баллонын тапты. Таңдау мүмкіндігіміз бар. Жол ережесін сақтау. Салық төлеу. Немесе тағы басқа уәдеде тұру. Жауапкершілікті сезіну, немесе немғұрайлылық таныту. Жауапкершілік танытқан сайын біз әлемді жақсартамыз. Бүгін дұрыс таңдау жасауға мүмкіндігің бар. COVID-19 вакцинасын қабылда. Жауапкершілік таңда. Қалауын тапсаң қар жанат. Қарағандылық фермерлер құстың қиын кәдеге жаратып қаржы тауып отыр. Абай аудандағы агроферма өкілдері осыдан бірер жыл бұрын тауықтың биоқалдықтарынан газ алуды қолға алған. Қазір биогаз станциясының өндірістік қуаты 70-80%-ке жетіпті. Нәтижесінде құс фермасы толықтай аталған станция есебінен жылытылып, тоқ көзін алады. Алдағы 2 жылда ескі қоралар жаңғыртылып, өндірісті 100%-ке жеткізу жоспары бар. Онда жылдық қуат шамамен 9 миллион киловаттқа жетеді. Себебі мемлекет тарапынан жасыл энергия жобасына субсидия бөлініп, 1 киловаттына 40 теңге төленуде. Ферма болса, қазірдің өзінде ай сайын кемі 350 мың киловатт энергия өндіреді. Сократились экологические выбросы. Экологияға шығарылатын зиянды қалдықтар саны едәуір азайды. Бұрын 1 миллионға жуық құстан тәулігіне 180 мың тонна қи шығарылатын. Оны төгетін жер таба алмай қиналатынбыз. Ал қазір станцияға салып биогаз етіп шығарамыз. Одан қалған қалдықты бау-бақшаға қажетті тыңайтқыш ретінде пайдалануға болады. Мемлекет тарапынан берілген қолдау экологияны сақтауға мүмкіндік беріп отыр. Ал Өскеменде түн ортасында көп қабатты үйдің тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Оған ауаға тараған газдың иісі себеп болған. Жағымсыз иісті сезген тұрғындар бірден 112-ге қоңырау шалған. Елімізде тіркелген осы және өзге де оқыс оқиғалар алдағы топтамада. Өскеменде түн ортасы ауа көп қабатты үйдің тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Оған ауаға тараған газдың иісі себеп болды. Жағымсыз иісті сезген тұрғындар бірден 112-ге қоңырау шалған. Дереу жеткен құтқарушылар үйді тексеріп, жертөледен 6 оттегі мен 1 газ баллонын тапты. Тексере келе оны жертөлеге коммуналдық шаруашылық қызметкерлерінің тастап кеткені анықталды. Енді олар өрт қауіпсіздік ережесін бұзып, тұрғындардың өміріне қауіп төндіргені үшін 43 мың теңге көлемінде айыппұл төлейтін болады.
солтүстік Қазақстан облысында мас жүргізуші жол апатына себепкер болды. 45 жастағы Петропавл қаласының тұрғыны ащы судан ұрттаған соң қасына 4 жасар ұлын алып Мамлюк ауданына жолға шыққан. Аудан орталығында көшелердің бірінде ВАЗ автокөлігімен келе жатқан ол қарсы бағыттағы Volkswagen Passat-пен соқтығысқан. Абырой болғанда ешкім зардап шекпеген, тек көліктерге зақым келген. Ал мас жүргізуші сот шешімімен бірден 7 тәулікке қамауға алынды. Сонымен қатар ол 7 жылға дейін көлік жүргізу құқығынан да айырылды. Жетісайда полицейдің заңды талабына бағынбай 30 метрге дейін көлігімен сүйреп өткен тұрғынға қатысты тергеу амалдары басталды. Полиция қызметкері автокөлігінің терезесін күңгірттеп алған жүргізушіге күңгірттелген пленканы алып тастауын сұрайды. Алайда заңға бағынғысы келмеген азамат тәртіп сақшысын көлігімен 30 метрге дейін сүйреп кетеді. Болған жағдай полицейдің бейне жетонына түсіп қалған. Бүгінгі таңда осы іс бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Алматыда дрифт жасаған жүргізуші жазаланды. 22 жастағы жігіт Абай даңғылы мен Брусиловский көшесінің қиылысында BMW маркалы автокөлікпен заң бұзушылық жасаған. Тексеру барысында оның жол жүру ережесін үнемі бұзып, жылдамдықты шамадан тыс арттыратыны анықталды. Сондай-ақ айыппұлдарының жалпы көлемі 200 мың теңгеге жуықтағаны да белгілі болды. Әкімшілік құқық бұзушылық бабы бойынша хаттама толтырылып, көлігі айып тұрағына қойылды. Павлодарда көпқабатты үйдің тұрғынының әрекеті көптің ашуына тиді. Бірінші қабатта тұратын әйелдің пәтерінде кәріз құбыры жарылған. Зейнеткер алдымен лас суды шелекке құйып далаға шығарып төккен. Кейін баспалдақпен сыртқа шығып түсіп шаршағандықтан үйден шыққан кәріз суын кіреберіске төге берген. Коммуналдық шаруашылық қызметкерлер зейнеткердің үстінен полицияға шағым түсірді. Қазір бұл іс бойынша тексеру амалдары жалғасып жатыр. АКШ президенті Джо Байден мен Ресей президенті Владимир Путинге қоңырау шалып, бейтарап елде кездесуді ұсынды. Бұл туралы ағы баспасөз қызметі хабарлады. Вашингтондың мәлімдеуінше АКШ-тың жаңа билігі Ресеймен қарым-қатынас орнатуға дайын. Әңгіме барысында қос президент стратегиялық қаруларды қысқарту мен Украинадағы жағдайды талқылаған. Кремльде екі ел басшылары телефон арқылы сөйлескенін растап, диалогты одан әрі жалғастыруға мүдделі екенін жеткізді. Ал Австрия билігі екі ел президентінің кездесуін өз аймағында өткізуге ұсынды. Президент Джо Байден Ресей басшысы Владимир Путинмен телефон арқылы ғаламдық және аймақтық мәселелерді талқылады. Джо Байден әңгіме барысында Құрама Штаттар өз ұлттық мүдделерін қорғау мақсатында әрекет ететінін атап өтті. Әңгімелесу кезінде көтерілген мәселелердің барысы жайлы алдағы уақытта хабарлап отырамыз. Ал Ресей қорғаныс министрі Сергей Шойгу НАТО мен ақш әскері Ресей шекарасына жақындап келеді деп мәлімдеді. Ақпарға қарағанда Қара теңіз бен Балтық теңіз аймағына мыңдаған әскери мен техника орналастырылмақ. Атлант мұхиты арқылы Еуропаға бет алған америкалық әскерде көбейе түскен. Ақ үй басшысы Джо Байден ақш әскерін Ауғанстан аумағынан ағымдағы жылдың қыркүйегіне дейін шығарып 20 жылға созылған қарулы қақтығысты аяқтайтынын жариялады. Бұған дейінгі бұрынғы президент Дональд Трамп Американың қарулы күштері 2021 жылдың 1 мамырына дейін шығарылады деп уәде еткен болатын. Алайда Байденнің пікірінше бұл жоспар Талибанмен арадағы шиеленісті ушықтыруы мүмкін. Ақ үй басшысының нақты жоспары бүгін жарияланады. Ақпарат көздерінің хабарлауынша ақш тарапы алдағы уақытта да Ауғанстандағы бітімгерлік шараларға белсене атсалысып, үкіметпен жергілікті әскерге гуманитарлық көмек көрсететін болады. Естеріңізге сала, 2001 жылы Нью-Йоркте болған терактан кейін Вашингтон өз жасағын Ауғанстан аумағына кіргізген болатын. Ал Қытай тұрғындарына шамамен 172 миллион доза вакцина салынды. Алайда бұған екпе алған адамдардың жалпы санын білу мүмкін емес. Өйткені кейбіреулеріне әзірше тек бір екпе салынса, қалғандары екі рет вакцина алған. Ұжымдық иммунитет қалыптастыру үшін елде 1 миллиардтан аса адамға екпе егу қажет. Сол себептен ел билігі вакциналауды үдете бастады.
Қытайда эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Соңғы күндерде коронавирусты жұқтыру елдің оңтүстігіндегі шекаралық бір қалада ғана анықталды. Ал індеттің беті қайтқанын естіген халық екпе алуға асығар емес. Алайда сарапшылар ұжымдық иммунитет қалыптастыру үшін вакциналау қарқынын үдетуге шақырып отыр. Бұл үшін Қытайда 1 миллиардтан аса адам екпе алуы қажет. Аурудың таралуына жол берсек, мутациялау қаупы өсе түседі. Ал бұл вирустың таралуын жеделдетіп, ауру ауыр түрде өтуі мүмкін. Қазірдің өзінде осыны байқап отырмыз. Вакциналау мутацияны тежеудің ең жақсы амалы. Адам иммунитетке ие болысымен ауруды таратпайды, яғни вируста мутациялай алмайды. Өңірлерде вакциналау бойынша көрсеткіштер әртүрлі. Бұл тұста барлығына Бейжің үлгі көрсетіп отыр. Ел астанасында 12 миллионнан аса адам егілген. Олардың 7 миллионы вакцинаның 2 дозасын салдырды. Арасында 90 жастан асқан 1,5 мыңдай қария бар. 21 миллионнан аса тұрғыны бар алып шаһарда вакциналауды мамыр айының соңына дейін аяқтау жоспарланған. Жұртқа ыңғайлы болу үшін екпе салатын арнайы автобустар енгізілді. Онда Face ID және дене қызуын өлшейтін жүйелер орнатылған. Автобуста бір мезгілде 3 адамды қабылдауға болады. Бір адамға екпе жасауға шамамен 3 минут кетеді. Осылайша 2 сағатта 300 адамға вакцина сала аламыз. Қазір Қытайда жергілікті вакцинаның 4 түрі пайдаланылып келеді. Тағы бір екпе шұғыл қолдану үшін мақұлданған. Ал сарапшылар вакциналардың тиімділігін арттыру үшін оларды араластырып қолданып, доза алу ретін өзгертуді ұсынып отыр. Синовак компаниясының вакцинасы Бразилияда өткен сынақта 50%-тен жоғары тиімділік көрсеткені белгілі. Ал Синфарм компаниясы препаратының оң көрсеткіші 80% шамасында. Арайлым Жақсылыққызы, Ботагөз Сырғабаева, Хабар 24. Қытай. Енді шетел басылымдарына өзек болған жаңалықтар топтамасына кезек берейік. Бізбен бірге болыңыздар. Келесінде қайдан келуі мүмкін. Ғылми бақылау қолға алынғалы бері адамға шамамен 250 патогендік вирус берілген. Олардың арасында Эбола безгегінің қоздырғышы, маймыл шешегі, Е гепатиті мен МЕРС бар. Кез келген індеттің қайталану ықтималдығы әрқашан жоғары, деп жазады неміс басылымы Süddeutsche Zeitung. Калифорния университетінің ғалымдары вирусология, эпидемиология, экология және медицина саласындағы 65 сарапшы арасында сауалнама жүргізді. Нәтижесінде мамандар вирустардың адамға жұғу қаупын арттыратын 31 факторды анықтады. Адамдармен үнемі байланыста болатын жануарлардың ағзасында вирус таралған кезде жұғу қаупы артады. Сондай-ақ жануарлардың бірнеше түрі бір індеттің тасымалдаушысы болса, қауіп күшейеді. Бұл патоген бейімделуінің жоғарылығын көрсетеді. Рейтингте бірінші орында Ласса безгегінің қоздырғышы. Бұл ауру адамдарға көбінесе Африкада егістіктер мен бақшаларды мекендейтін тышқандардың нәжісі арқылы жұғады. Екінші орында жаңа коронавирус. Ол мүмкін тізімде бірінші де болар меді. Әзірге тәж тажалының егесі туралы ғалымдан нақты ақпарат жетіспейді. Ғалымдар коронавирустың тағы бір түріне ерекше тоқталыпты. Шартты түрде оны предикт COVID-35 деп атайды. Бұл вирустың тасымалдаушылары оңтүстік шығыс Азияның бірнеше аймағын мекендейтін жарғанаттар мен елді мекендерге жақын маңда тіршілік ететін кейбір жануарлар. Күн сәулесі коронавирустан болатын өлім қаупын төмендетеді. Мұны ғалымдардың жаңа зерттеуі көрсетті. Ұлыбританиядағы Эдинбург университетінің ғалымдары күн сәулесі көп аймақтарда COVID-19-дың салдарынан болған өлім жітімнің саны аз екенін анықтады. Сарапшылар ақштың континентальды бөлігінде 2020 жылдың қаңтарынан сәуіріне дейін коронавирустық инфекциядан туындаған асқынулардан көз жұмғандар қатысты деректерді сол кезеңде ақштың 2,5 мың округіндегі ультракүлгін сәулелену деңгейімен салыстырды. COVID-19-дан болған өлім жітім саны А ультракүлгін сәулесі 95%-ке дейін жететін аудандардағы тұрғындар арасында өзге аймақтармен салыстырғанда әлде қайда төмен екені анықталды. Дәл осындай талдау Англия мен Италияда да жүргізілді, делінген мақалада.
Жалған жаңалықтарға бойымыз үйренгені соншалық, өтіріктің өзіне төзімділікпен қарайтын деңгейге жеттік. Ол аздай бұл әдет бізге қоғамда қолайлы өмір сүруге көмектеседі екен. Бұл туралы швейцариялық Летем газетіне берген сұхбатында париждік психиатр, психологиялық ақаулықтарды зерттеуші Патрик Клервуа мәлімдеді. Оның пациенттерінің арасында паранойя сияқты белгілі бір ауруларына байланысты өтірік айта алмайтындар көп. Жалған жаңалықтар діннің жаңа бір формасына айналғандай. Қастандық теориялары мен жалған жаңалықтар қаншалықты өркендесе, бұл қоғамдағы ұжымдық мазасыздықтың соншалықты күшейгенін көрсетеді. Фальсификацияның бүгінгідей ауқымын пандемиядан төнген қауіппен түсіндіруге болады, дейді Клервуа. Ол сондай-ақ өтірікшілердің өркендеуіне өзі ойланып бас қатырғысы келмейтін, бірақ дайын идеяларды, пікірлерді қабылдай салатын таяз ойлылардың көптігімен байланыстырады. Шындығында өтірікке қарсы тұру үшін біз әр мәліметтен күмәндануды үйренуге мәжбүр боламыз, дейді маман. Патрик Клервуа өтіріктің кең етек жайғанына алаңдау мен ренжудің қажеті жоқ деп санайды. Швейцария армиясы алғаш рет әскери тікұшақпен аттарды тасымалдады. Бұл жараланған жануарларды әуе жолы арқылы эвакуациялау мүмкіндігін тексеру үшін жасалды. Тәжірибе туралы Daily Mail жазады. Швейцарияның Сен-Лежье қаласының тұрғындары таңғажайып әрекеттің куәсі болды. Алдымен үйлердің үстімен бір жылқы ілінген тікұшақ ұшып өтті. Көп ұзамай қала аспанында тағы үш жануарды тамашалай алды. Жергілікті ветеринарлық қызмет жараланған жануарларды құтқару операциясы ерекше түрін осылайша сынақтан өткізді. Ұшу кезінде тростардың желмен шайқалғанына қарамастан жануарлар сабырлылық танытқан. Фотографтар жылқыларды тасымалдау операциясын толықтай таспаға түсірді. Әзірге Швейцария армиясы бұл сынақтың қаншалықты сәтті болғанын және оның болашақта тәжірибеге енгізілер енгізілмесі туралы мәлімдеген жоқ. Операциядан кейін мүгедек болып қалдым. Ақтаулы Хаманбек Қожықбаев арнамызға хабарласып осындай шағымымен бөлісті. Азамат 2016 жылы портал арқылы ауруханаға жатып жүрегіне ота жасатады. Екі жылдан кейін денесінің кесілген жеріне сарсу жиналып, клиникалық өлім жағдайында ауруханаға қайта түседі. Бір аптадан кейін үйіне шығарылған, содан бері құзырлы мекеме табалдырығын тоздырып, қате диагноз қойған дәрігерлерді жазаға тартуды сұрап жүрмін, дейді. Осы өңірдегі тілшіміз Талғат Исламұлын. Аманбек Қожықбаев 59 жаста. Кезінде ауруханаға өзі әмен барып қаралған. Қазір қозғалса күн санап қиындап бара жатқан айтады. Айтқан сөзін ұмытып тұтығатын болған. Сәл қимылдаса аяқ қол дірілдеп қоя береді. Клиникаға өлімге сұрағаннан кейін кислородының галададан гипоксия болады екен. Ми шөлдейді екен. Содан миға зақым келген сосын. Орталық нерв жүйкесі бұзылады екен. Содан ауырып келе жатырмын. Талағы шықсам, сүрініп жығылам. Дұрыс жасамағаннан, со, клапынға операция жасалды. Содан үш айға жақындап қалған кезде, бұл адышқы болып, сөйтіп ауырып бастады. Сол кезде оны докторға жатқызып, больницаға жатқызып, суды алған жағдайда бұл клиникалық өлімге ұшырамайды екен. Терапия жағынан емдейді де бұны, неврологияға жатқызып, кардиолог. Кардиологияға жатқызбағанды. Науқас Азамат операциядан кейін жүргізілген дәрігерлік тексерулердің неврология емес, тағы да терапия жағынан өткізілгенін айтып отыр. Онда да өзін шақырмай, медкартасын қарау арқылы сау адам етіп қорытынды шығарған. Осы ақпараттың өтірік расын білмекке номері екінші қалалық емханаға бардық. Бұл қатемін. Біз бұл кісі енді осы 2017-18 бір адай бізге жалпыстыққа түсіміз деп қайта-қайта. Келіп қаралады, дәрісін алады кетеді. Бірақ сол үнемі сол ренішпен жүреді. Қолымыздан бәрін істеп жатырмыз. Мына уровне поликлиникада бәрін істеп жатырмыз. Анализін алып жатырмыз. Мамандарға қарап жатырмыз. Басқа енді бізге не керек? Астанаға жүруге рекомендация бердік. Ол кісі барам деді. Және жүргенде бірге әйелім бірге барам. Бірақ маған сендер жолының ақысын төлейсіңдер. Кемпір әйеліміз екеумізге содан кейін мен бәрі жаққанда кемпірім ол жақта квартира жалдады. Сол кемпірім квартираның ақшасын төлейсіңдер деді. Біз енді жолдың ақысын төлеуге, сопровождениеге әйеліне беруге келістік өзіміз енді. Ал
енді квартира жағынан біз оны шешілмедік, енді ол біздің қызымызға зат емес. Аманбек Қожықбаев былтыр қалалық сотқа 4 рет талап арызбен жүгінеді. Оның бірі бұған дейінгі сараптама қорытындысының күшін жойып, тәуелсіз сарапшы шақырту. Сондай-ақ аймақтық тауарлар мен көрсетілетін қызметтер сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті 1 миллиард теңге көлемінде моральдық зиянды өтеуі сұралған. Алайда бұл шағымдар арызданушы тараптың пайдасына шешілген жоқ. Негізсіз болуына байланысты Қожықбаев аталған шешімдерді апелляциялық сот соталқысына жүгін апелляциялық шағыммен жүгінді. Алайда апелляциялық сатының қаулыларымен шешім өзгеріссіз қалдырылды. Ол кассациялық шағымға бере алады, бірақ бүгінгі күнге ешқандай мәлімет ол жөнінде жоқ. Айта кетейік, Қожықбаевтың талап арызы негізінде 2019 жылдың 6 қыркүйегінде тәуелсіз сараптама жасалады. Оны жүргізген профессор Жанұзақов науқасқа медициналық көмек көрсетуде кемшілік бар екенін жоққа шығарған. Талғат Исламұлы, Салмат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24. Қазақ футболы ана тілімізге бет бұра бастады. 30 жылда алғаш рет матч алдындағы баспасөз мәслихаты толық мемлекеттік тілде өтіп, ұлттық құраманың сырт алаңындағы ойында хабарламалар қазақ тілінде айтылды. Алдағы уақытта да осы қарқыннан таймаймыз дейді федерация өкілдері. Ал сарапшылар болса, бастаманы өте жоғары бағалап, тіпті отандық футбол тарихындағы жеңіске теңеді. Әріптесім Аслан Қаженов жалғастырсын. Әлем футболы Францияға қарыздар. Мынау осы біздің программканы Париждегі журналист арнайы алып кетті. Аударам, осының барлығын сендер біз туралы не жазып отқандарың туралы мен мақала жазам деп кетті. Қазақстан Франция матчы алдындағы жарық көрген журналдар 100% мемлекеттік тілде жазылған. Және қызығы сол жүздеген данасын әпсетте таласа тармаса алып кетіпті. Жалпы қазақ тіліндегі ақпараттарға сұраныс аз, оқырманы болмайды деген пікірлер жалған дейді Ермұхамед Мәулен. Оған дәлел дәл осы матч алдындағы баспасөз мәслихаты. Ол толықтай мемлекеттік тілде өтті. Аудармашылар ана тілімізде ғана сөйледі. Бұл енді бұрын-соңды кішкене болмаған нәрселер, аралас болған кейде қазақша орысша болып шығып жүрген, диктор да солай болған деген сияқты. Баспасөз мәслихаты бірақ түгелдей қазақша өткен жағдай мүлде кездеспеген. Сондықтан осындай кішкене жаңашылықтар алып келіп жатырмыз. Өйткені біздің қазіргі аудитория қазақ футболын тамашалайтын жанкүйерлердің дені 70-80%-ға жуық аудитория, түгел қазақ тілді аудитория. Сондықтан сол қазақ тілінде сөйлеуге мінекі енді бет бұрып жатырмыз. Бұған қоса федерация стадиондағы диктордың да қазақ тілінде сөйлеуін кәдімгідей қадағалай бастады. Әсіресе соңғы Украинада өткен матчта хабарламалар украин және қазақ тілінде ғана жасалды. Ал бас бапкер Талғат Байсуфинов алаңдағы пәрмендерін ана тілімізде айтып жүр. Осы және өзге де бастамалар спорттағы, оның ішінде футболдағы мемлекеттік тіл мәртебесінің артқанын білдіреді. Және бұл фактордың маңызы ерекше дейді сарапшылар. Ұлттық құраманың соңғы баспасөз мәслихатынан мына нәрсені байқадық. Орыс тілді журналистер біздің қазақ тілінде жүргізілген жіберіліп жатқан ақпараттардың барлығын олар өте жақсы түсінеді және сол күйде сауатты жеткізеді. Демек бұл жерде проблема өзімізден болып тұр. Егер біз өзіміз қазақша сөйлесек, яғни басшылар, жаңағы басқалар бар қазақша сөйлеп қазақша жеткізсе өздерінің ойларын, онда жаңағы журналистер оны қазақша әрі қарай орыс тілінде де дамыта береді және жаңағы бұл жерде жаңа аударманың орыс тілді журналистер үшін аударма жасаудың қажеті жоқ. Олар өздері ақ тікелей соны өз беттерінше аударып жатыр және өз тура аударып жатыр. Бұл дегеніміз жаңағы біздің орыс тілді әріптестеріміз де қазақ тілін жақсы түсінеді деген сөз. Сондықтан оларға жаңағы бір бұрынғыдай бірінші осылар түсінсін немесе бірінші мыналар түсінсін деген нәрсе болмау керек. Жалпы қазақ тілінің барлығы түсінетіндей жағдайға жеттік біз. Әрине, бұл өте қуанышты жағдай. Бірақ осынша уақыт футболымызда қазақ тілінде сөйлете алмауымыз ұят дейтіндер де бар. Алғашқы талпыныстар 2010 жылдары болыпты. Бірақ аяқсыз қалған. Енді мәселе қайта көтеріліп өз шешімін таба бастағандай. Және алдағы уақытта да осы қарқыннан таймаймыз деп сендірді федерация өкілдері. Енді осы бастаманы басқа клубтар, әсіресе жоғарғы және бірінші лига клубтары әліп әкетіп кеңінен қолданысқа енгізіп жатса, расымен де отандық футбол тарихындағы ең үлкен жеңіс болар еді. Аслан Қаженов, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24. Дәл қазір әлеуметтік желілерде қызу талқыға түскен тақырыптарға шолу жасаймыз, алыстамаңыздар. Сәлем достар, эфирде Репост және оның жүргізушісі мен Азым Қайрат әлем желідегі ақпараттарға шолуымызды бастайық. Абайлаңыз, алаяқ. Қостанайлық азамат 44 адамның атынан онлайн несие алған.
Полиция кейзет сайтының мәліметінше, күдікті былтыр ақпан маусым айлар аралығында шағын несие беру ұйымдарында онлайн несиелерді заңсыз рәсімдеумен айналысқан. Арамон жүзеге асыру үшін ол азаматтардың жеке деректерін алуда бірнеше әдісті қолданған. Бастапқыда ол түрлі сылтаумен таныстары мен достарының жеке куәлігінің көшірмесін алған. ВКонтакте әлеуметтік желісіндегі ақпаратты да пайдаланған. Ол ма? Желіге бос жұмыс орны туралы хабарландыру беріп, жұмысқа орналасқысы келген адамдардың фото суреттері мен жеке куәліктерін талап еткен. Осылайша күдікті 44 азаматты 1,5 миллион теңгеге қарызға кіргізген. Бұл бойынша қылмыстық кодекстің 190-шы бабы 3-ші бөлігі алаяқтық фактісіне сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Қарағандыда 77 адамды тақырға отырғызған қаржы пирамидасы әшкере болды. Отандық басылымның ақпаратына сүйенсек, тәртіп сақшылары қаржы пирамидасын ұйымдастырушы Қарағандының Майқұдық ауданының 34 жастағы тұрғыны екенін анықтады. Ол осыдан 2 жыл бұрын сәуір айында қылмыстық жүйе құрып, оған ақша салған адамдарға қаржысын еселеп қайтаруға уәде еткен. Сөйтіп ақшаны қолма-қол шығару үшін пирамида ұйымдастырушысы туыстарының, әйелінің, анасының, енесінің банк карточкасын пайдаланған. Сонымен қатар 2019 жылдың қазаннан сәуіріне дейін әкімші ретінде 50 адамды алған, оларды ақша салған, бәріне ақшасын көбейтіп беретінін айтқан. Алайда біраз қаржы жиналғаннан кейін жоғалып кеткен. Жәбірленушілер тарапынан алғаш қарыздар 2019 жылдың соңында түсе бастады, деді Қарағанды облысы полиция департаменті тергеу басқармасының тергеушісі Сұңғат Хасенхан. Жалпы Қарағанды облысы бойынша полиция департаментіне тағы бір іс келіп түскен. Қазір онымен Сәтбаев қаласының полиция бөлімі айналысып жатқан көрінеді. Сол себепті қымбатты көрермен, жеке деректеріңізді біреумен бөлісер алдында сақ болыңыз. Ақмола облысындағы кәсіпорыннан алтын ұрлаған қылмыстық топ өкілдері ұсталды. Ресми деректерге сүйенсек, күдіктілердің тұрғылықты жерін тінту кезінде 41 оқ дәрісі бар әскери тапанша, газ тапаншасы, сигналдық револьвер, салмағы 1 килограммға жуық алтын құйма, 1 килограмнан астам катодты алтын, 33500 доллар, 800 мың теңге, 32 мың армян драмы және от құндақты пеш тәркіленген. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің арнайы операциясы кезінде алтын жымқырудың қылмыстық схемасын ұйымдастырған қылмыстық топтың екі басшысы ұсталды. Олардың бірі Армения азаматы, деп хабарлады комитет өкілдері. Тиісінше, күдікті азаматтардың кінәсі дәлелденсе, олар 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Клабхаус әлеуметтік желісінің 1,3 миллионнан астам қолданушының жеке деректері жаһандық желіге тарап кетті. Сайбернюс порталының ақпаратына сенсек, жеке мәліметтер танымал хакерлердің форумында жария етілген. Естеріңізде болса, ұқсас жағдай осыдан бірнеше күн бұрын Facebook желісінде де тіркелген болатын. Бірақ Facebook-ке қарағанда Клабхаус әкімшілігі санаулы минуттан соң ақ келеңсіз жайтқа қатысты мәлімдеме жасады. Twitter желісіндегі парақшасында бәрі ойдағыдай, клуб бұзылған жоқ, жеке басқа қатысты ақпараттарды онсыз да мобильді қосымшадан кез келген адам көре алады, деп оқырмандарын сабырға шақырды. Десе де бұл қолданушылардың көкейіндегі үрейді сейілтпеді. Мұндай ақпарат естігеннен кейін олардың біразы енді ғаламторға өздері жайлы ақпаратты жүктеуден мүлдем қаймығып қалды. Нұр-Сұлтан қаласының тәртіп сақшылары Қарағанды облысының полицейлерімен бірлесе жүргізген арнайы операцияның нәтижесінде киік мүйізді сатумен айналысқан азаматтарды қолға түсірді. Олардың екеуі Елорда тұрғыны болса, біреуі қарағандылық болып шықты. Тінту жұмыстары кезінде құны 500 миллион теңгені құрайтын 293 мүйіз тәркіленді. Аталған факт бойынша қылмыстық кодекстің 339-шы бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Оқырмандар қаншама киіктің обалына қалды. Мұндай қатыгез адамдарға қатаң жаза қарастырылуы қажет, деп пікір қалдырған. Бас қалада білім алатын Ерасыл Тәуекел НАСА ұйымының тағылымдамасынан өтті. Назарбаев интеллектуалды мектебінің 10-шы сынып оқушысы ғарыштық білім беруді дәріптейтін FIES бағдарламасы арқылы Линдон Джонсон атындағы ғарыш орталығындағы тағылымдамадан өткен. Ал бұл НАСА-ға тікелей бағынатын орталық саналады. Оқушының айтуынша, мұндай мүмкіндікке ие болу үшін физика және математика пәндері бойынша бірнеше тапсырманы орындаған. Сұрақтар ғаламшарлық геологиядан бастап, ядролық қозғалтқыш құрылысына дейінгі тақырыптар төңірегінде болды. Сөйтіп, екі ай бойы қажетті құжаттарын жинап, сұхбаттасудан өтіп, екі апта бойы америкалық ұйым мүшелерінің дәрістерін тыңдауға мүмкіндік алған. Не дейміз? Жарайсың дейміз. Ғарышкер ағаларының жолын берсін.
Менде әзірге осы желеде белсенділік танытып, қызықты актуалды тақырыптарға пост жазып тұрмыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша. Енді ауа райынан құлағдар болыңыздар. Бүгін еліміздің бірқатар өңірінде екпінді жел тұрады. Синоптиктер кей жерлерде оның жылдамдығы секундына 20 метрге жетуі мүмкін деп болжап отыр. Қатты жел әсіресе Қызылорда, Қарағанды, солтүстік және шығыс Қазақстанда байқалады. Ал Қызылорда, Маңғыстау, Атырау облыстарында желмен бірге шаң көтеріледі. Ақмола, Қостанай, Павлодар және Жамбыл өңірінде таңертең қалың тұман түседі. Айта кетейік, республикалық басым бөлігінде әлі де антициклонның ықпалында болады, сондықтан жауын-шашын болмайды. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.